Анаңның басқан жерінде пейіш бар дейді халық даналығы. Осынау қасиетті тақырыптағы туындылардан тыңдаймыз. Тұманбай Молдағалиев, «Ана». Құлайын деп бара жатам құлдырап, көңілім жүдеп, көзім алды бұлдырап. Сол кезде бір ән естимін жақыннан, аққан бұлақ секілденген сылдырап. Есім жиып, өз бойымды тік ұстап, тіршіліктің әуенімен тыныстап, сергимін де, сезім гүлін құлпыртам, кел дегендей болады бір күміс бақ. Сөндім ау деп, өлдім ау деп ышқынып, қалған кезде бойымдағы күш бұғып. Сөнбейсің деп дауыстайды анашым, мен орнымнан жығыламын үш тұрып. Ойнап шығам, содан кейін құрақтай, жарқылдаймын жүрегімді жылатпай. Мүмкін ана махаббаты шығар бұл, мені сүйеп келе жатқан құлатпай. Әлемнің жарығын сыйладың сен маған, даланың әр гүлін жинадың сен маған. Өмірге ғашық адам, шуағың шашыраған, осы ғалам жаралған сен үшін, асыл анам, асыл анам, асыл анам. Қадыр Мырза Әлі. 10 баласы бар ана. Жетім өскен қыз едіңіз панасыз, енді бүгін жатқан байтақ даласыз, ел анасы болдыңыз сіз болмайшы, 10 азамат, 10 балаға анасыз. Адам жаны өрілмеген таспадан, адам, адам, ұғам оны таснадан, 10 баласы бар ананы бүгінде 10 есе артық сыйлау керек басқадан. Қызыл шақа сәби үшін егесте, көрместі де көрдіңіз ау, көп есте, бір 10 жылға қартайтқанмен әрқайсысы 10-10 жылдан жасартты да емес пе? Өмір көші бақытқа бет бұрар да, уақыт шіркін бір орнында тұрар ма, немереңіз бір команда бүгінде, жиеніңіз аз дегенде бір арба. Білмесек деп дүниенің қысымын, шотқа қағып, табысы мен түсімін, жаялықтан қашқан жандар бір кезде жүр қазірде ермек қылып мысығын. Бесіктегі немерені күнім деп, отырсаңыз сіз теректің түбінде, қиынынан қашқан жандар сәбидің ит жетектеп қыдырады бүгінде. Қыдырыңыз, күй шертіңіз ән салып, қайғы сізді қумайды енді қамшы алып, қанша келін, қанша күйеу балаңыз, құдалар мен құдағилар қаншалық. Арасында ошақ пенен бесіктің айдай кездер өтіпті рас, есіттім, саны қанша енді міне күн сайын сізді күтіп сағынатын есіктің. Болашақты болмайды екен еш біліп, бар ғұмырын өткізем деп хош қылып, бөбек үшін қимағандар кештерін баспанаға сыймайды енді кешкілік. Жортқан менен қалмайды ғой ізғымда, жүрмеген соң ұлың онда, қыз мұнда, қалтасында 100 мың қалмақ біреудің, бір мұрагер жоқ бірақ сол 100 мыңға. Бесік жыры ашады адам мінезін, бесік жыры ең сүйікті әуезім, 10 балаға ана болған адамға 11-ші бала болам мен өзім. Сен әлдилеп мені жанымды жабырқау жұбатқан, сен арманым суын ұрттатқан кәусар бұлақтан, сен жалғанның жырларын жаттатқан жалпы аян. Ағұштап Бақтыгереева, «Ана махаббаты». Әрдайым татулықтан көңіл өскен, ешқашан бір-бірінен бөлінбестен. Ертеде бір ауылға аңыз болған бір үйде екі абысын өмір кешкен. Екі әйел тату болған шынында да, жүз шайып ұрыспаған ғұмырда да. Телеміп екі ананың ортасында өсіпті еркін ерке бір ұл бала. Өскен ұл өз ақылды, арман асыл, көргенде келбетіне таңданасың. Ер жетіп аң аулауға шыққан кезде ажалдан құтқарыпты ол хан баласын. Хан барып өжет ұлды көрмек болған, сый сұрап жігіт өзі келмепті оған. Батырдың анасына алғыс айтып, ғажайып сарай салып бермек болған. Қайтарма пейілінен бір ауса хан, қайтару жақсылығын құмар саған. Қайсысы екі әйелдің анасы деп, уәзірден кешіктірмей сұрау салған. Туғалы еш нәрсені бөліспеген. Екеуі не істе десе, соны істеген. Екеуі менің туған анам десе, хан жігіт жауабына келіспеген. Анаңмен уәзір ханға жүр дейді екен. Бұл халық татуды да күндей ме екен? Туғанын екі ананың қайсысынан жігіттің өзі де анық білмейді екен. Бұл жайлы тіс жармаған бәле тіпті айтпапты екі әйел де төрелікті. Шынында қайсысынан туды екен деп сол кезде ел де гулей жөнеліпті. Бұл сауал қос ананы қапа қылды. Жігіт те ханға талай апарылды. Сыйдан да, сарайдан да бас тартып ол жалынды ханға қой деп шатағыңды. Бір кезде татулықтың өлшемеді, енді ол үй қасіреттен теңселеді. Өжет ұл туған әйел қайсысы деп білуге жағдайды хан өршеленді. Бір күні ханның үні жаңғырықты, ел жинап сарай алдын шаң қылыпты. Жігіттің қол аяғын байлатқызып, сол жерге екі әйелді алдырыпты. Депті ол, қысқартыңдар бұлдануды, жалындым, айтпадыңдар шыңдарыңды. Енді мен екі сарай салғызам да, екіге бөліп берем ұлдарыңды. Екіге хан жігітті шабам депті, айбалта әкелуге адам кетті. Сол кезде бірінші әйел мен келсем, жігіттің жарты жағын алам депті. Еңіреп, енді бірі зар жылаған, бөліске түспесін деп сорлы балам, мен үшін бөле көрме, жер бетінде құлыным аман жүрсе болды маған. Ол солай қолын жайып алға шықты, көз жасы ақ тілеуге жалғасыпты. Босатқан қол аяғын жігіт келіп, сол жерде анасына жармасыпты. Сол жерде толқып кеткен халық қатты, сонда ана ұлын көріп талып қапты. Тағында мәз мейрам боп отырған хан қулықпен ұл анасын анықтапты. Шынымен хан бөліске салады деп, үрейден қалған екен бала жүдеп. Өлшеусіз мейірім мен махаббатың өзгеден бөлексің ау, ана жүрек. Ақ сүт оның өтеусіз жай қалама, борыш тоған небір дарқан данада. Тірлік сеуіп келе жатқан дүниеге, ей адамдар, жол беріңдер анаға. Сыйынар ем ана деген тәңірге.